Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы диссоциациялану дәрежесі, күшті және әлсіз электролиттер. Демек, біз сіздермен бүгін заттардың диссоциациялану дәрежесі туралы, сонымен қатар күшті, орташа, әлсіз электролиттермен танысып шығамыз. Енді осы диссоциациялану дәрежесі деген не ол? Диссоциациялану дәрежесі деген сөз иондарға, ерітіндідегі иондарға ыдыраған молекулалар санының жалпы ерітіндідегі молекулалар санына немесе бөлшектердің санына қатынасы диссоциациялану дәрежесі деп айтылады. Мысалға, жалпы молекула саны 160 болса, 160 молекула бар болса, соның 20-сы иондарға ыдырады деп есептейік. Сонда альфаны табу үшін 20-ны бөлеміз 160-ға. Шығады 0,125 мыңнан. Бұл деген сөз, заттың диссоциациялану дәрежесі 0,125-ге тең. Немесе пайызбен алып шығаратын болсақ, 100-ге көбейтсек, 12,5 пайызды құрайды. Енді қаншалықты ерітінді сұйылтылатын болса, соншалықты заттың диссоциациялану дәрежесі жоғарылайды. Диссоциациялану дәрежесінің мәні әртүрлі болады. Демек, ерітіндіде еріген заттың табиғатына тәуелді. Сонымен қатар ерітіндінің концентрациясына, сұйытылған ба, концентрлі ма, одан кейін температураға да тәуелді. Диссоциациялану дәрежесі қаншалықты жоғары болса, ол соншалықты көп иондарға ыдырайды. Иондары көп болса, электр өткізгіштігі жоғарылайды екен. Осы заттардың диссоциациялану дәрежесіне байланысты жалпы қосылыстарды, яғни электролиттерді үшке бөледі. Күшті электролиттер, орташа электролиттер, әлсіз электролиттер. Егер диссоциациялану дәрежесінің мәні 30%-дан көп болса, ол күшті электролит. 3%-дан көп, бірақ 30%-дан аз болатын болса, ол орташа электролит. Диссоциациялану дәрежесі 3%-дан да аз болатын болса, онда оны әлсіз электролитке жатқызады. Күшті электролиттер суда ерігенде толық иондарға ыдырайды. Бұндай электролиттердің сұйық ерітінділердің диссоциациялану дәрежесінің мәні 1-ге ұмтылады. Яғни қаншалықты толық иондарға ыдыратса, соншалықты ол 1-ге тең болады. 1-ге тең болған сөз 100% иондарға ыдырайды деген сөз. Күшті электролиттерге нелер жатады? Күшті электролиттерге күшті қышқылдар. Күкірт қышқылы, тұз қышқылы, азот қышқылы, йод сутек қышқылы, бром сутек қышқылы да жатады. Мұна осы күшті қышқылдар, бұлар күшті электролиттер. Ал сілтілерден суда еритіндері. Суда еритін негіздер, бұлар күшті электролиттерге жатады. Калий гидроксид, натрий гидроксид, барий гидроксиді. Сонымен қатар барлық суда еритін тұздар күшті электролиттерге жатады. Аккумуляторлың сұйықтығы ретінде көбінесе күкірт қышқылы немесе литий гидроксиді қолданылады, себебі бұлар иондарға көбірек ыдырайды, күшті электролиттерге жатады. Сол себепті көбінесе аккумулятордың сұйықтығы ретінде қолданылады екен. Енді әлсіз электролиттер, одан кейін орташа электролиттерге танысайық. Орташа электролиттердің саны санаулы ғана. Күкіртті қышқылы, орта фосфор қышқылы және азотты қышқылы. Ал әлсіз электролиттер суда еріген кезде өте аз мөлшерде диссоциацияланады. Ондай электролиттердің диссоциациялану дәрежесінің мәні 0-ге ұмтылады. Қаншалықты әлсіз болса, мәні соншалықты 0-ге жақын сан болады. Әлсіз электролиттің өзі де қышқылдар, негіздер, тұздар жатады. Енді қышқылдардан әлсіз қышқылдар: күкірт сутек қышқылы, фтор сутек қышқылы, көмір қышқылы, сірке қышқылы, бұлардың барлығы әлсіз электролиттерге жатады. Әлсіз негіздер, яғни суда ерімейтін негіздер, аз болса да суда ериді, сондықтан олар әлсіз электролиттерге жатады. Аммоний гидроксид сонымен қатар суда ерімейтін негіздер. Ал су, сонымен қатар аз еритін тұздар, бұлардың барлығы әлсіз электролиттерге жатады екен. Мұна үстіп, достар, электролиттерді 3-ке бөліп алдық. Егер альфаның мәні, диссоциациялану дәрежесінің мәні 30%-дан жоғары болса күшті, 3%-дан жоғары, 30%-дан төмен болса орташа,
Al 3%dan da kiçi bolsa, ýeň älsizi. Küçte kışgıl, küçte negiz jane suda eriyden tuzlaryň bärligi küçte elektrolitler eken. Ortaça elektrolitler sana bolgana azot ta kışgıly, kükürt ta kışgıly, orta fosfor kışgıly. Kalgandaryň bärini älsizge jatlap bersek bolady. Al endi osu dissosiasiýalanyň derejesine baýlanşy esepleri çygaratyn bolsak, jogarda bizning formulamiz manda edi. Alfa teň n bölgen ülken n. Kişi n bol molekulaga adyragan, ionlarga adyragan molekulalar sany. Demek ol 20-ga teň bolupdyr. Ýertindegi jalp molekula sany 200 eken. Sonda 20-ny 200-ge bölsek 0,1. Demek yerigen zattyň ýertindegi dissosiasiýalanyň derejesi 0,1-ge teň eken. Ekinçi esep. Ýertindegi adramagan molekula sany 60-ga teň. Adragan molekula. Ýertindegi adragan molekula sany 60-ga teň jane dissosiasiýalanyň derejesi 80% dedi. Dissosiasiýalanyň derejesi 80% degen söz bu adragandary 80% degen söz. Demek 80% bul molekula sany 60-ga teň eken. Bizden surap jatyr ionlarga adramagan molekula sany. Demek 80% adragan bolsa, adramagany 100-den 80-de azaytam 20%. 20% adramapdy. Demek 20% adramapdy. Sonun molekula sany tabamyz. Demek proporsiýa kuramyz. Endi 20%de köbeytemiz 60-ga, bölemiz 80-ge. 20 men 80 kıskarsa 1'de 4, demek 60'da 4'ge bölsem 15 molekula. Demek ionlarga adramagan molekula sany 15 molekula eken. Üçüncü esep konsentratynyň konsentrasiýasy men kölemi berilipdi. Endi o ýerde eger zat konsentrasiýa, massa berilетін bolsa, mümkin bolsa zat mölçerini ötkendir. Sebebi atom molekula sanyny esepdegen кезде biz mendetli türde zat mölçerini esepleýiz. Demek konsentratynyň zat mölçerini taup alsam, konsentrasiýany köbeytemin kölemge. 0,2 molar köbeytü 0,5 litrge aýlantyramyn, çygady 0,1 mol. Bul konsentratynyň ýertindisi, demek jalpy molekula sany 0,1 molge teň bolady. Al endi kümüsiýon tabu üçin, zat mölçeri kümüsiýon tabu üçin, demek ionlarga adyragan tabu üçin 8,7 gramdy bölemin kümüstiň 108 gram molge atomdyk massasyna. Kalkulatorga salaýyk, 8,7-ni böldüm 108-ge. 0,8 kümüsiýonda tuzuldy. 0,108 çykdy mol. Al endi dissosiasiýalanyň derejesini tabu üçin bolsa 0,108 molda bölemiz jalpy molekula sany 0,1 molge. Çygady 0,8 kep çygady eken. Demek dissosiasiýalanyň derejesi konsentratynyň 0,8-ge nemese 100-ge köbeytsem 80%-ga teň eken. Mana osu men dostlar dissosiasiýalanyň derejesi elektrolitler tahryby boýunça sabakty aýaktadyk. Sag bolunlar dostlar.